Бүгінде облыс бойынша 519 нысан ашық қосымшасымен жұмыс істеп жатыр. Оның тиімділігін сезінген кәсіпкерлік нысандар қосымша уақыт алып, сиымдылығын тағы 10% арттыруда. Елдегі эпидахуалға байланысты енгізілген жаңашылдықтың тағы қандай артықшылықтары бар деген сауалға әріптесім Еліман Жаматов жауап іздеп көрген еді. Ол үшін кәсіпкерлік ортада көшбасшы мәртебесіне ие болып үлгерген нысанның жұмысын бақылады. Бұл нысан көшбасшылар қатарына енген. Көшбасшы дейтін себебіміз дәл осы ашық қосымшасы арқылы жұмыс істеп жатқанына осымен 3-ші ай. Осы уақытқа дейін бұл нысан 1000-нан аса чекен қабылдаған, яғни чекен дегеніміз әр келушіден, әр сканер кодтан 1000-нан аса келушіні қабылдаған. Сондай-ақ бұл жерде бұған дейін заңсыз фактілер тіркелмеген, яғни түнгі сағат 2-ге дейін жұмыс істеуіне рұқсат, және әр залда бір столда 4 адамнан артық отпауы тиіс. Сондай-ақ әр столда дәл осындай QR кодпен мынадай антисептикалық құрылғылар қойылған екен. Енді дәл осы қосымша арқылы қазір қалай жұмыс істеп жатқан осы жақта жауапты қызметкен сұрап білсек, саламатсыздар ма? Жалпы осы ашық қосымшасына тіркелген уақыттан бастап келушілердің саны азайды ма, әлде көбейді ма? Мы уже пользуемся ашық 3 месяца, программа ашық с начала мая, с конца апреля. Қосымшамен біз осы жылдың сәуір айының соңынан бастап жұмыс істеп келе жатырмыз. Әрине келушілердің саны көбейді. Себебі осыған дейін біз 8-ге дейін жұмыс істейтінбіз. Ал ашық қосымшасымен түнгі сағат 12-2-ге дейін ашық тұруға мүмкіндік алдық. Тиісінше қонақтарымыз көбейді. Бәрі де ұзақ әрі көңілді уақыт өткізгісі келеді. Бұрынғы уақыт оған жетпейтін. Енді жалпы келушілерді кіреберсен жалпы қалай қабылдайсыздар? Олар бірінші, яғни арнайы QR кодтан өтеді, одан кейін антисептик қолданады. Одан кейін столда отыру барысы, қаншадан аспауы керек, сол жақ талаптар айтып өтсеңіз. Все правильно, как вы говорите, вот когда встречаем гостей, мы просим их пройти QR код. Иә, алдымен қонақтарымызды сканерден өтуін сұраймыз. Онан соң антисептикті қолдануын айтамыз. Егер сканердегі мәртебесі көк немесе жасыл түс болса, біз кіргіземіз. Барлық талапты түсіндіріп айтамыз. Яғни бір орынға 4 адамнан артық отыруға болмайтындығын. Қызметкерлеріміз де барлық талапты орындауда. Маскалық режим, қорғаныш қолғаптарымен қамтамасыз етілген. Әрине, мұның барлығы қауіпсіздік үшін. Енді дәл осы қосымшаны тиімді пайдаландықтан сіздерге көшбасшы мәртебесін берді. Жалпы осы көшбасшы мәртебесін алғаннан кейін, яғни лидер дейміз ғой, лидер. Сіздерге қандай жалпы артықшылығы болды? В такое тяжелое время, когда вот коронавирус распространение очень сильно идет, он сильно повлиял на рабочие места. Өткен жылдан баста пандемия қатты күш алды. Барлық әлеуметтік нысандар, сауда орындары, қоғамдық тамақтану орындары шекті уақытпен жұмыс істеді. Біз секілді кафе, мейрамханаларға өте ауыр соққы болды. Шығынға ұшырадық. Ал осы қосымша арқылы біз бұрынғы қалыпқа түстік. Және көшбасшы мәртебесін алдық. Қазір түнгі 2-ге дейін жұмыс істей аламыз. Түсінікті. Енді жалпы осы уақытқа дейін келушілер қатарынан қызыл мәртебесі анықталған келуші болды ма? Әлде егер дәл сондай жағдай болса, қандай шара қолданасыздар ол келушіге? За 3 месяца не было такого, то что был красный статус. Жоқ, бұған дейін ешбір тұлғадан қызыл мәртебесі анықталған жоқ. Егер анықталса, өкінішке орай ол келуші біздің нысанға кіре алмайды. Сол уақытта біз қалалық санитарлық эпидемиологиялық басқармасына жағдайды айтып, анықталғанын жеткіземіз. Ол келушінің ЖСН нөмірі, денсаулық жағдайы бізде сақталып тұрады. Бүгінде облыс бойынша барлығы 519 нысан ашық жобасы аясында жұмыс жасау үшін QR код алған. Олардың қатарында кинотеатр, фитнес-клуб, спа орталықтар, сауна, бассейн, қоғамды тамақтану орындары секілді бизнес субъектілері бар. Бұдан бөлек ерікті қатысушы ретінде жоғары оқу орындары, медициналық нысандар, өнеркәсіптік кәсіпорындар мен банктер де қосылды. Ал көшбасшы қатарына 20 нысан енген. Көшбасшыларға белгілі бір артықшылықтар берілген, бұл қаулыда көрсетілген. Мысалға көшбасшы болып табылатын объектінің өңірі қызыл аймақта болатын болса, сары аймақтың талаптарымен жұмыс жасайды. Сары аймақта болса, жасыл аймақтың талаптарымен жұмыс жасайды. Ал егер де жасыл аймақта болатын болса, онда сағат қосымша 2 сағат жұмыс жасауына мүмкіндік беріледі, және толтырылуы бойынша 10%-ға артық жұмыс жасай алады.
Ашық қосымшасында тұлғалардың статусын анықтау үшін 4 түс белгіленгені анық. Егер қызыл түс шықса, ол келуші ПТР тест тапсырып, оң нәтиже алғандығын айқындайды. Сары түс коронавируске шалдыққан науқастармен байланыста болғандар. Демек, бұл статустағылардың қоғамдық орындар мен мекемелерге кіруіне рұқсат жоқ. Ал қосымшада көк түспен анықталғандар вирусқа шалдықпаған тұрғындар. Десе де оларға ПТР тестілеу тапсыру міндетті орындардан басқа жерге баруына болады. Қосымшадан жасыл түс шықса, тұрғынға барлық қызмет көрсету орындары ашық. Қосымша іске асқалы қалалық санитариялық эпидемиологиялық бақылау басқармасына қызыл, сары мәртебе анықталғандығы туралы 132 хабарлама келіп түскен. Олар кинотеатр мен қоғамдық тамақтану орындарына кіру барысын анықталған. Бұл фактілер бойынша құзырлы орган қаулыға сәйкес 12 азаматқа 30 айлық есептік көрсеткіш көлемінде, яғни 87510 теңге айыппұл салды. Ал сары мәртебесімен анықталғандарға 14 күннен соң, яғни карантин кезеңі аяқталғаннан кейін шара көрілмек. Айта кеткен жөн, QR-кодты тек ашық қосымшасы арқылы ғана емес, Каспибанк, Хомбанк және Егов.кз порталы арқылы сканерлеуге болады. Еламан Жұматов, Нұржан Мұзарапшин, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.